Саламатсыздар ма, Жастар Лайфтың тұрақты көрермендері. Жастар Лайфтың бүгінгі санын біз бос уақытын тиімді пайдаланып жүрген жастарға арнайтын боламыз. Ендеше біз қазір Жанелдің өзінен сұрап көрейікші. Жалпы медицина саласындағы волонтер ретінде Жанель бүгінде үздік жас медицина волонтер атағына ие болдыңыз. Осы жөнінде айтып өтсеңіз, алдымен өзіңізді таныстырып өтіңіз. Саламатсыздар ма, қош келдіңіздер. Бұл оңтүстік қазақстан медицина академиясы. Мен бұл жерде 4-ші курс студентімін, фармация факультетінде. Біз мен өзімде сенім деген медицина волонтерларының тобым бар, волонтерлардан құралған. Біз әр жұма сайын бір отбасыға, бір 2-3 отбасы жағдайы төмен отбасыларға барып, қолымыздан келгенше көмек көрсетіп, сондай жұмыстар жасаймыз. Одан да бөлек көптеген бос уақытымыз болса, егер кімде-кім бізден көмек сұраса, барымызды беріп, қолымыздан келгенше көмек көрсетуге дайынбыз. Спонсорларды қалай іздейсіздер? Негізі спонсорларды іздегенде ең алғашқы осы жұмысты бастаған кезде волонтерлықты бізде ең алғашқы спонсор ол менің анам болған. Өзімнің отбасым ең алғашында көмек көрсетті. Солай-солай кейіннен спонсорлар өздері бізді іздейтін болды. Біз осындай көмек көрсеткіміз келеді, бірақ білмейміз қайда барарымызды деп жатады. Әрине ол кісілердің ондай уақыты жоқ шығар мүмкін. Бізде уже көптеген спонсорларымыз бар сондай. Волонтер ретінде өздеріңіздің ерекшеліктеріңіз жалпы барғанда мұқтаж жандарға қан қысымын өлшеу деген сияқты медициналық тұрғыдан да өздеріңіз көмектеседі екенсіздер, иә? Біздің негізі соғыс ардагерлері сияқты үлкен кісілерді негізінен медициналық тұрақты бақылауға аламыз. Ол кісілердің ай сайын барып қан қысымын өлшеп, басқа да медициналық көмектер көрсетіп жатамыз. Қолымыздан келгенше дәрі дәрмектермен қамтамасыз етуге тырысамыз. Ол спонсорлармен ақылдасып дегенде шынымен қатты мұқтаж болса, солай көмектесіп жатамыз. Негізі еріктілер, волонтерлар деген олар бізге мысалы ешкім ақы төленбейді, ешқандай өзіміз өз еркімізбен сондай жұмыстарға барамыз. Біз негізі волонтерлар, балалар үйімінде жұмыс жасаймыз, қарттар үйімінде жұмыс жасаймыз, қайырымдылық концерттер қоямыз. Осы 16 желтоқсанға орай қайырымдылық концерт қарттар үйіндегі ата-әжелерге қойылған болатын. Жаңа жылда балаларға, ерекше балаларға арналған сыйлық тараттық, одан да бөлек көптеген шаралар жүргіземіз. Қазір 20-дан астам волонтер бар бізде.
барлығы жұмыс жасайды, бірақ барлығы Шымкент қаласында емес, Алматы, Астана қалаларында бар, бірақ ол кісілерде репост жағынан жаңағы немесе қаржылай көмектесіп жатады. Бізде одан кейін барлығы студенттер, тіпті оқушылар да бар. Өздері Инстаграм желісінен басқа да сайттардан көріп, бізге өздері ниет білдіріп, қосылып жатқан жастар өте көп. Қазіргі жастар волонтерлыққа, осы ерікті болуға өте қатты қызығушылық танытады деп айта аламын. Тиімді пайдаланып жүрген жастарымыздың бірі Назым. Сұхбаттасатын боламыз бүгін. Қайырлы күн. Өзіңізді таныстырып өтсеңіз, енді жас кәсіпкер Шымкент қаласы бойынша жас кәсіпкер номинациясын жеңіп алдыңыз, иә? Жалпы осы 2020 жылы бізге өте қатты ауыр жылдардың бірі болды. Иә, пандемия уақытына байланысты. Осы жылдың ішінде жаңағы көп адамдар өзінің кәсібін керісінше кәсібі құлдыратып алды, кейбіреулері керісінше қайтаға дамытып алды. Осы 2020 жылы жалпы номинациялар ұсынылды, тәуелсіздік жылға байланысты 29 номинация ұсынылды. Соның бірі осы үздік жас кәсіпкерлерге номинацияны маған бұйырып тұрған екен. Маған берген себептерінің бірі, осы 2020 жылы мен өзімнің жаңа карантинге байланысты студиямды жауып тастадым. Студияны жапқаннан кейін әрине менің кәсібім керісінше құлдырай бастады. Сол кезде басқа амалын табуға тура келді. Сол кезде неге онлайн өткізбеске деп қыздарға жаңағы мастер-класстарды торт бойынша онлайн түрде өткізе бастадым бүкіл Қазақстан бойынша. Жалпы өзіңіз қанша жасыңызда бастадыңыз кәсіптенді? Кәсіпті мен өзім 20 жасымда бастадым. 20 жасымда осы торт саласына қызығып бастадым. Ал енді ең алғаш тапқан ақшаңыз? Еске түсірікші. Ең алғаш рет мен негізі әпкем пісіретін еді торттарды. Әпкем жаңағыдай мастер-класс өткізіп бер деді маған. Мен соны ұйымдастыруым керек болды. Ол кезде мен әлі кондитер саласында емес едім. Мен ол кезде SMM маманы оқып жүрген болатынмын. Сөйтіп мен әпкеме, мен сенің маркетологың боламын деп жүрдім жанында. Сен торттардан мастер-класс өткіз, а мен саған адам жинап беріп, жаңағы мен сенің маркетологың боламын дедім. Сөйтіп алғаш рет әпкеме жаңағы мастер-классына 15 қыз жинап бердім. Бастапқыда қандай қиыншылықтар болды, мәселен, осы салада жүрген кезде? Мысалы, менде де бірінші... Сізді көріп отырған көрермендер сол қателіктен жақсы өту үшін, мысалы, жақсы бір кеңес болар сізді айтқаныңыз, иә? Мысалы, менде бірінші жаңағы мастер-класс өткізіп бастадым, онымен қолда тапсырыс қабылдап бастадым. Менде, мысалы, 2-3 ай бойы жаңа тапсырыс келмейтін уақыт болатын еді, өзім арендам шығарамай қалған уақыттар болды қанша рет, бірақ соның бәріне шыдап, осы кондитер саласын тастап кетпей, соңына шейін жеткізіп отырмын. Менде кейде ойлар болды, мүмкін осын тастап кетіп, бір жерге жұмысқа тұрып ала салсам айлыққа деген сияқты. Сондай ойлар да келіп жүрді, да, бірақ жоқ, сол қиындықтың барлығына шыдап, осы істі әлі жалғастырып келе жатырмын. Сіздер прям супер группа болыңыздар. Үлкен рахмет сіздерге, барлығыңыз осы атсалысып, осындай шоқтарды бірге жасап бітірді. I will always remember day you kissed my lips, light as a feather. And it went just like this. No, it's never been better than the summer of 2002.
were only 11, but acting like grown-ups, like we are in the present. Drinking from plastic cups, thinking love is forever and ever. But I guess that was true. Dancing on the hood in the middle of the woods of an old Mustang, where we sang songs with all our childhood friends. And it went like this, say, oops, I got 99 promise singing bye-bye-bye. Hold up, if you wanna go and take a ride with me, better hit me, baby, one more time. Paint a picture for you and me of the days when we were young, singing at the top of our lungs. Now we're under the covers. Fast forward to 18, we are more than lovers. Yeah, we are all we need when we're holding each other. I'm taking back to 2002. Hey. Come on. Dancing on the hood in the middle of the woods of an old Mustang, where we sang songs with all our childhood friends. And it went like this, say, oops, I got 99 problems singing bye-bye-bye. Hold up, if you wanna go and take a ride with me, better hit me, baby, one more time. Paint a picture for you and me of the days when we were young, singing at the top of both our lungs, on the day we fell in love. Of an old Mustang, where we sang songs with all our childhood friends. Oh, now, oops, I got 99 problems singing bye-bye-bye. Hold up, if you wanna go and take a ride with me, better hit me, baby, one more time. Paint a picture for you and me of the days when we were young, singing at the top of both our lungs, on the day we fell in love. Жалпы өзіңіздің бос уақытыңыз көп па негізі? Әлде жұмыс басты адамын деп айтасыз ба өзіңізді? Бос уақытында осы көбінесе тортқа көңіл бөлемін. Ал былайша да басқа өзімнің жұмыстарым бар. Бұл менің торт хоббиім тәрізді. Тек қана кәсіп емес. Бізде қазір тек менде торттан, менде өзімнің фишкам бар. Оны мен көбінесе торттардың сыртына сурет саламын. Жастар көбінесе соған қызығады. Менің оқырмандарымнан байқадым, өзіңіздің ерекшелігіңіз негізі әлеуметтік желіде фишканы табу керек қой. Иә. Фишканы тапқан адам менде өзінің арғарай ісін дөңгелетіп алып кетеді. Сіздің фишканыз сол декорлар, иә? Иә, декорлар, торттың сыртына сурет салу жаңағы көбінесе жастар соған қызығады. Қазір біздің өсіп келіп жатқан жастар, менің көбінесе оқырмандарым 12 жастан басталатын шығар. 12 жастан 25 жас аралығындағы жас қыздар. Сол жаңа торттың декорына қатты қызығады. Өзіңіздің енді жоспарларыңыз алдағы уақытта? Алдағы уақытта енді 2021 жыл бізде тыныш болса, қайтадан өзім студиямды ашсам. Өзімнің тек қана студия емес, сонымен қоса мектеп сияқты ашқым келеді. Кондитер мектеп ретінде. Бөлісіп отырыңыз, онда біздің жас кәсіпкерлерге мотивация ретінде, өзіңіздер жассыз мәселен. Бізде қазір қарап отырсақ, ресейлік кондитерлердің арасында осындай мектептер өте көп. А бізде Қазақстанда тек қана офлайн түрде жаңа мастер-класс өткізеді, бір күндік, екі күндік қылып, онымен көбісі толық білім алып кете алмайды. Мен сол бір айлық, екі айлық қылып оқытатын мектеп ашқым келеді. Өйткені өте көп жаңа кондитер саласына қызығатын қыздар, жас қыздар. Иә, сіздің ойыңыз сонда жоспарыңыз мектеп ашу. Иә, мектеп етіп ашу. Өте тамаша, иә, керемет. Қазақстанда жастарға қандай мүмкіндіктер берілген, өзіңіз не ойлайсыз? Мысалы, менде алдыңғы жылы 2019 жылы Атамекеннің жаңағы Атамекен бизнес кәсіпкерлік палатасын кәсіпкерлерге арнап
қаражат берді, 505 мың теңге. Қайтарымсыз, иә? Қайтарымсыз қаражат берді. Мен сол кезде барып, өзімнің бизнес планымды қорғап, мен де сол 505 мың теңгені ұтып алған болатынмын. Біздің мемлекет тарапынан өте үлкен көмектер беріліп жатыр қазірдің өзінде. Мысалы, сол 505 мың теңгенің көмегімен қанша нәрсе бастап кетуге болады. Керемет, иә. Енді өзіңіздің жастарға айтатын пікіріңіз болса? Жастарға айтатын пікірім, кеңесіңіз болса мүмкін, иә, жастарға айтар. Уақыттарыңызды тиімді пайдаланыңыздар. Азғантай ғана қиыншылыққа, жаңағы қиналудың қажеті жоқ та, майда шүйдеге. Бірден жаңағындай көп табыс табам деп ұмтылудың қажеті жоқ. Барлық нәрсе кішкентай нәрседен басталады. Біз қазір жастар ресурстық орталығында тұрмыз. Мұнда би үйірмесі өтіп жатыр. Артымызда біз қазір сұхбат алып көрекші. Қыздарымыз бос уақытта немен айналысады екен?
Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Қалыңыз қалай? Жақсы, рахмет. Есіміңіз кім болады? Жансая. Жалпы қай курсының студентсіз өзіңіз? Үшінші курсының студентімін. Өзіңіз бос уақытта немен алысасыз? Өзім бос уақытында осы үйірмеге келем, жастар орталығындағы би үйірмесіне. Бізде аптасына екі рет болып тұрады, бір жарым сағаттан, өте ұнайды. И өзімен жасты студенттер бар, және де заманауи би болғаннан кейін өте ұнайды. Енді бос уақытыңыз көп па өзіңіздің? Бос уақытым былай көп емес, қазір кезде онлайн форматта өтіп жатқаннан кейін бізде әр қалай уақыт тапсаң, бірақ өзім осы үйірмесіне келуге әр қашан келуге тырысамын. Енді өзіңізге онлайн формат ұнай ма, әлде көбінесе дәстүрлі форматта оқығанды ұнатасыз ба? Дәстүрлі формат жақсы деп ойлаймын, себебі не дегенмен мен өзімнің жаңағы бірге оқитын студенттерді көргім келеді, достарымды көргім келеді, ал онлайн формат не дегенмен де кішкене шаршатады офлайн форматқа қарағанда, және де уақыт тез өтеді. Осындай. Жақсы, енді өзіңіз бос уақыттан бөлек немен айналысасыз? Бос уақыттан бөлек мен өзім және ағылшын тілін үйренемін. Ол өзім, өзімдік жұмыс ретінде, және де осы бүйірмесіне келем. Жалпы бос уақытында тиімді пайдаланып жүрген жандардың қатарынан көресіз ба? Иә, қатарынан көрем. Себебі қазіргі кезде бір жағынан онлайн формат басталғаннан кейін студенттер көбіне жалқау болып кетті деп ойлаймын. Себебі олар таза ауаға шыққысы келмейді, спортпен айналыспайды, осындай би үйірмелеріне келмейді, оларға үйде жатып жаңағы сабақ оқыған ұнайды. Ал егер ойлаймын, егер тезірек офлайн форматқа көшсек, мұндай болмас па еді деп ойлаймын да. Себебі үйде жатқан не дегенмен ұнап қалды ғой көбіне. Жастар неге шақырады не өзің жалпы? Мен жастарды осындай би үйірмесіне, немесе бұл жастар орталығында үйірмелер өте көп. Мен бірақ өзімнің уақытым осы үйірмеге сәйкес келіп тұр. Және де мен жастарды басқа да үйірмелерге шақырар едім. Және де спортпен айналысуға, ол біздің денсаулығымызға жақсы. Және де өзімен жақсы көретін, мысалы, одан да бөлек, мысалы, теннис, баскетбол сияқтылармен айналысса деймін. Не дегенмен активный образ жизни деп ойлаймын. Уақытын тиімді пайдаланып жүрген жастармен біраз сұхбат құрдық, пайдалы болды деген сенімдеміз. Жастар Лайфтың келесі санын күтіңіздер. Оған дейін біз өздеріңізбен қоштасамыз. Аман сау болыңыздар.